Кайырлы күн кырматтуу окуучулар менен әріптестер. GeoGlobus канал сиздер үчүн кызмет аткарууда. Каналыбызга жазылабыз, лайк басабыз, комментарий калтырабыз. Бүгүн бизде жаңы сабак тақырыбы минералдык ресурстарды игерүү менен байланыштуу проблемалар. Яны бул сабак өткөн жолу сабагына байланыштуу. Өткөн сабакта биз жалпы минералдык ресурстардын таралуу сандарын карастырабыз Казакстан боюнча. Энди сол ресурстарды игерүү кезинде кандай маселелер туундайт? Бүгүнкү сабакта талдап карастырабыз. 10-чы сынып Казакстандын физикалык географиясы жалпы орто мектептеринде ол 9-чы сыныпта карастырылатын материал болуп табылат. Жалпы бүгүнкү сабакта биз карастыратын маселелер биринчи класс минералдарды ресурстарына баа берүү, одан минерал ресурстарын игерүү менен байланыштуу туундайтын маселелер жана аны чечүү жолдору. Жалпы энди минерал ресурстар дегенибизге анықтама сатып алатын болсок, ол өнеркәсіптік пайдалануға жарамды жер қойнауындағы пайдалы қазбалар қорының жиынтығы болып есептеледі. Жалпы Қазақстандағы минерал ресурстарына баға беретін болсақ, сипаттайтын болсақ, біздегі Менделеевтің период кестесіндегі 99 элемент еліміздің аймақтарынан табылды дейді. Жалпы және де 70 элементтің қоры зерттеліп, оның 60-тан астамы өндірісте пайдаланылады. Қазіргі уақытта Қазақстан 6000-ға жуық пайдалы қазба мен кен орындары белгілі. Келесі енді бізді қарайтын болсақ, бізде Қазақстанның пайдалы қазбалар қоры бойынша әлемдегі және тмд елдері арасындағы орындар көріп отырмыз. Мысалы, әлем бойынша бізде бірінші орында ол вольфрам бойынша тұрмыз, екінші орында уран және хром бойынша тұрмыз. Кейінгі қарайтын болсақ, 4-ші орында біз күмістен тұрмыз, 6-ші орында алтын және темір кені бойынша дүние жүзіндегі орындар көріп, тмд-да көрсеткіштер бұдан қарағанда сәл жоғарырақ болып есептеледі. Енді бізде жалпы қарайтын болсақ, осы қара және түсті металдар, жалпы осы пайдалы қазбалардың көбісімізді өндірген кезде оны біз экспортқа сатамыз, сыртқа. Жалпы сонда біз экспорт сататын негізгі мемлекеттер ол бірінші Жапония, екінші оңтүстік Корея, ақш, Канада, Ресей, Қытай және Еуропа елдері болып табылады. Яғни осы елдермен біз және экономикалық сауда қарым қатынас салдарынан біз осы қара және түсті металдарды осы елдерге экспорттаймыз. Келесі отын энергетикалық ресурстар бойынша тоқталатын болсақ, Қазақстан аумағына жалпы отын энергетикалық дегенде бізде ол жаңғыз пайдалы қазбалар есептеледі. Және аталғандар бойынша Қазақстан аумағында бұлардың 250-ден астамы мұнай және газ кен орындары бар. Болжам бойынша алынатын 53 мұнай қоры 7,8 миллиард теңгені құрайды, ал тоннаны құрайды жалпы қоры. Ал табиғи газ 7,1 триллион метр кубты құрайды жалпы қоры Қазақстандағы. Мұнай газ секторында ірі кен орындарын ата дейді. Сұрақтар бойынша берілген. Мұнда мұнай кен орындарын қай қалаларда орналасқан, бұл сендерге арналған сұрақ. Мұнай газ секторындағы ірі кен орындарын білу үшін бізге Қазақстанның пайдалы қазбаларын пайдалану керек. Сол жерде жауабы бар. Ал мұнай қай Қазақстанның қай қаласында бар? Бірінші подкаст қой, бізде үш қалада орналасқан Қазақстанның. Сол үш Қазақстанның атап шығу керек. Оны интернет көзіне пайдаланып ақпарат іздеуге болады. Енді жалпы бізде қарайтын болсақ, мұнда бізде карта берілген. Бұл картада Қазақстанда мұнай және кен орындары дәлелденген қорлар. Мұнда қарасызбен берілген аймақтар, яғни мұнайдың тасымалданатын бағыттары, мұнай құбыр жолдары, сонымен қоса кен орындары. Бізде негізгі барлық мұнайдың көп шоғырлаған аймағы ол батыс Қазақстан болып есептеледі. Батыс Қазақстан экономикалық ауданы, соның ішінде жәнегі мысалы Ақтөбе, Атырау, Маңғыстау, сонымен Қызылорда облыстарда кіретін мұнай шығаратын. Келесі уран өндірісі бойынша қарайтын болсақ, мына жерде бізде боялған аймақтарда бізде уран өндірісінің кен орындарын көреміз. Көбінесе барлық көп кен орындар бізде оңтүстік Қазақстанда шоғырланған, сонымен қоса Ақмола облысында бар және де Маңғыстау облысында да кездесетін кен орындар. 1998 жылдан бері уран өндірудің арту себептері де, мысалы уран шикізат әлем бойынша сұранысы, қай елдер Қазақстаннан
Uran satıp aldı. Yerlikten içi op uranda biz bilemizi. Ama onun yegizgi alem uçu sıran sol atom elektrik stansiyasını jene energiya öndürü maksatında paydalanat uran tabletkaların. Jalp osu uran boyunca bize aytatın olsa uran öndürün kezde uran da jatın elektrik stansiyasını paydalanatın tabletkaların bize Öskemen qalasına jasaydı. Енді сол Өскемен қаласынан шыққандарды шыққан уран таблеткаларын қай елдерге сатамыз? Неліктен деген сол сұрақтардың жауабын іздейсіңдер. Жауапты комментарий бөлімінде қалдырамыз. Болашақта уран өндірісінің сұранысына қандай болады дейді. Мысалы бізде қазіргі таңда Қазақстанның немесі бойынша бізде оңтүстік аймақтарда және электр энергия жеткіліксіз болған себебінде бізге атом электр станциясы салу өте бір өзекті мәселе болып тұр. Соның салдарынан қазіргі таңда бізде Балқаш маңынан айтатын болсақ және уранның немесін атом электр станциясын салмақшы. Мен сол орала салады деп ойлаймын. Сонымен қоса жәнегі Балқаш маңайында орналасқан шикізат көзіне жақын, екінші жағынан жаңа суға да жақын болып есептеледі. Жақсы, енді келесі бізде мәтінмен жұмыс істейсіңдер, қазір мәтін қалдырып кетемін. Сілтеме бойынша осы видеоның астына сілтеме болса, сілтемені оқып сол мәтіндегі ақпарат бойынша осы сұрақтарға жауап береміз. Ары қарай енді бізде жалпы минерал ресурстардың және немесіне бір баға беріп көрдік. Қай елдер өндіріледі, қанша бізде жерімізде таралған, енді сол бойынша пайдалы қазба тоталап кеттік. Енді осылар барлық қалай өндіріледі, қандай әдіспен өндіріледі, жер қойнауынан біз қалай алып шығамыз, иә? Бізде қарайтын болса, бірінші пайдалы қазбалар өндіруді әдістер бойынша тоқталатын болсақ, ол бірінші сол жақтан оң жаққа қарай жүретін болсақ, ол бірінші бізде берілген ашық әдіс дейді. Ашық әдісте бізде қарайтын болсақ, ол карьерлар қалыптасады, ол жерлер үлкен шұңқырлар. Екінші жабық әдіс, немесе шахталық әдіс деп аталады. Жердің астында қанша қабаттар қазылса, сол қабаттар арасынан жәнегі пайдалы қазбаларды сыртқа шығарып отырады. Одан үшінші әдіс, көбінесе бұл бұрғылау әдісі деп аталады. Оны мұнай өндіру мақсатында қолданылады. Мысалы айтатын болса, бұрғылау әдісі көбінесе жер асты суын шығарған кезінде, яғни колонканы құдықты орнатқан кезінде жерді қазу арқылы, яғни бұрғылау арқылы суды шығарады. Тура сол сақылды мұнайдың да жер астынан шығару әдісі осы бұрғылау әдісін пайдаланады. Сонда бізде жалпы үш әдіс бар екен: ашық, жабық, бұрғылау, немесе карьера карьер деп аталады, немесе екінші шахта деген жәнегі скважина дейді, немесе ұңғыманы қазу. Келесі енді сүйретпен жұмыс істеу керек. Бізде мысалы мына сүйреті бізде берілген. Сүйреті не белгіленген, пайда болуына не әсер етеді, сұрақта берілген кен орны қандай әдіспен алынған, қоршаған ортаға тигізетін кері әсері қандай, осындай сұрақтар берілген, сұрақтар бойынша шешу жолдары қандай. Қысқаша ақпаратты интернеттен іздеп, мысалы мына жерде бізде берілген ашық әдіс. Ашық әдісті мысалы айтатын болсақ, қандай әдіспен алынады, қоршаған ортаға қандай зияны бар, шешу жолдары қандай, соны дәптерімізде жазып орындаймыз. Бұл тапсырма, яғни сендер үшін беріледі. Мынау бізде және ашық әдістің алу себебі қарап отыратын болсақ, жәнегі топырақтың қаншама қабатын қазып алады. Бізде пайда болатын проблема ол, бізде үлкен карьерлар қалыптасады. Одан кейін карьердің қасынан бізде тау, мысалы осыдан шыққан топырақ үйінділерін ана карьер маңайына қойып қояды. Яғни ол үйінділер бізде терикон деп аталады. Яғни бұны қалпына келтіру үшін кейбір шалдар рекультивация шараларын көбінесе ұсынады. Бұл жерде мында сүйреттен көруге болады. Мысалы қазылған ол қайтадан көму арқылы сол көгалдандыру, немесе сол қазылған жерді орындарына басқа да және ағаш отырғызу, тағы да басқа шаралар жүргізу, яғни пайдалыға жарату ары қарай. Келесі әдіс бізде шахталық әдіс. Сүйрет бойынша сұрақтар берілген, осы сұрақтарға тағы да жауап береміз. Қандай кері әсері бар шахталық әдістің, мысалы қоршаған ортаға тигізетін оның шешу жолдары қандай, сол бойынша қысқаша ойларын жаза кетіңдер дәптерлеріңе. Келесі бізде жаңағы үшінші әдіс, ол бұрғылау әдісі. Бұрғылау әдісі бойынша, яғни кен орындарына қандай әдіспен алынған жазасына бұрғылау деп, одан кейін қоршаған ортаға қандай әсерін тигізуі мүмкін, және де шешу жолдары.
бизде бурулуп адыс яна тек гана ал курлуктун үстүнө гана жүрдүбүз. Сол себептен кээбир мухиттын кээбир аудандарында, мисалы, суу айдындарында көбүнесе жана мухит астар мунай өндүрүдө ошол жакта да жанагы бурулуп адысын пайдаланат. Яна суулу жанагы айтат болсок, жанагы мухиттык немесе теңиздик аудандарда кандай зыян келтирүү мүмкүн, курлукта кандай зыян келтирүү мүмкүн бул адыс, чечүү жолдор кандай, сол боюнча өз ойлоруңарды жаза кетиңдер. Осы жерде пайдаланып айтып болот. Энди келесі тапсырма берген кестеме жумусу, берилген кестеге өздөрүн тандаган бир кент түрүн пайдалануу барысында туундап жаткан маселелерди аныктоо деп. Мисалы, Казакстан пайдалуу казмалардын картасын аласыңдар да, кез келген кандай пайдалуу казманы айтып, мисалы, алтын ба, немесе так кандай көмүр, мунай, газ болсун, сол боюнча осы төрт багыт боюнча сипаттама жазып берүү керек. Экономикалык жагынан кандай тиімділігі бар, экологиялык жагынан кандай кері әсері бар, саясий маңызы, мисалы, мунайдын саясатка кандай әсері бар, ал сол мунайдан түсетін пайда әлеуметтік тұрғыда, мисалы, қарапайым халыққа пайда келе ма, келмей ма, сол боюнча жазууга болот. Келесі, Қазақстан пайдалы қазбалар картасын және алдыңғы орындаған тапсырмалардан алған ақпаратты пайдалана отырып кестені толтыр дейді. Мұнда бізде кестеде 5 экономикалық аймақ берілген, ол солтүстік, оңтүстік, батыс, шығыс, орталық Қазақстан экономикалық аймақтар берілген. Осы аймақтарда жазылған бойынша пайдалы қазбалардың қандай түрлері келді, соны жазу керек. Одан кейін орындары, яғни пайдалы қазбалар картасын пайдалана отырып біз мысалы солтүстік Қазақстанда ең көп таралған қандай пайдалы қазба түрі бар, соны жазамыз. Мысалы, ошол жакта жанагы темир кени немесе тас көмүр деп жазууга болот, э жазып болгондон кийин сол кен орундарын атайсыңдар. Мисалы, темир кен орунда, мисалы, Соколов, Сарыбай деп сонун жазууга болот. Одан кийин экология маселеси, муну биз жана айттык, э жанагы кен орундарын жанагы кандай адис менен алат, ашык жабык немесе бурулуп адыс ба, содон кандай экология маселе туундайт, сонун кыскача жаза кетүү керек. Энди бүгүнкү сабак түшүнүктүү болсо, каналга жазыламыз, лайк басамыз, комментарий калтырабыз. Осы канал боюнча акпаратты башкаларга бөлүшөбүз міндеттүү түрдө. Бүгүнкү сабакты тыңдаганыңызга, назарларыңызга рахмет.